қайырлы кеш, әлеумет эфирде жаңалықтар, студияда Мейрамбек Серікұлы. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Өңірде өңделген алтын өндірісінің көлемі төмендеген, тиісті сала мамандарының жұмысын облыс әкімі Ермек Маржықпаев сынға алды. Бұл туралы тұлғалы сәлденгенмен Абзал Азаматұлы айтамын. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев Нұр Отан партиясының алаңында жеке мәселелермен келген азаматтарды қабылдады. Бұл туралы сәрденге мен Айсәуле Сейзбек толығырақ баяндаймын. Ақмолалық полицейлер мектепке жол қайырымдылық акциясына қатысып, 13 оқушыны мектепке қажетті құралдармен қамтамасыз етті. Бұл туралы толығырақ сәлден соң мен Гүлмира Аманбаева баяндаймын. Президент Қасым Жомарт Тоқаев шетелдік инвесторлар кеңесінің отырысын өткізді. Оған Royal Dutch, Shell, Chevron, ExxonMobil, CNPC секілді алпауыт корпорациялардың басшылары қатысты. Отырыста еліміздегі мұнай-газ саласының инвестициялық тартымдылығын арттыру мен одан әрі дамыту шаралары жан-жақты қаралды. Мұнайға сектор еліміздің жалпыұлттық дамуында әрқашан маңызды рөл атқарған. Мемлекет басшысы технологиялық өзгерістерге қарамастан, бұл сала ел экономикасының қозғаушы күші болып қала беретінін айтты. Осы орайда Қазақстан мұнайға бай мемлекет ретінде бар әлеуетін мейлінше тиімді пайдалануға міндетті. Мемлекет басшысы кеңес пен үкімет мүшелерінің алдында бірқатар міндеттер қойды. Тенгиз, Қашаган, Қарачығанак. Теңіз, Қашаған және Қарашығанақ кен орындарын кеңейту бойынша жобаларды дер кезінде жүзеге асырудың маңызы үлкен. Ал теңіз кен орнын кеңейту жөніндегі жобаның құрылыс жұмыстары 20%-ға кешігіп жатыр. Үкіметке жоба операторымен бірлесе отырып, жұмыстарды аяқтау мерзімін кешіктірмеуді тапсырам. Қашаған кен орнын игерудің келешегі туралы да сөз болды. Президент мұнай өндіруді тәулігіне 1,1 миллион баррельге дейін ұлғайту бойынша жұмыстың үшінші кезеңін жүзеге асырудың нақты жоспарын жасау қажет деп айтты. Мемлекет басшысы сондай-ақ инвестиция салудың жаңа тетіктерін әзірлеуді, атап айтқанда жетілдірілген модельдік келісімшарт туралы айтты. Бұл құжат инвестициялық преференцияларға кепілдік бере отырып, олардың құқықтық жағынан қорғалуы мен тұрақтылығын қамтамасыз етеді. Осыған байланысты үкіметке фискалдық басымдықтар пакетін анықтауды жеделдету және жылдың соңына дейін заңнамалық нормалардың қабылдануын қамтамасыз ету тапсырам. Инвесторларға жер қойнауын геологиялық зерттеуден барлау және өндіру жұмыстарына көшуге кепілдік беретін келісімде әзірленіп жатыр. Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша, жаһандық инвестицияларға талас кезінде инвестициялық шешімдерді жедел қабылдаудың стратегиялық маңызы артады. Осыған байланысты ол мемлекеттік органдарға инвесторлардың өтініштері мен сұрақтарына қолайлы әрі жедел жауап беру қажет екенін атап көрсетті. Мемлекет басшысы бір терезе қағидаты бойынша қызмет көрсететін ведомствоаралық фронт офис құру туралы келісім жасалғанын мәлімдеді. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев қолданыстағы мұнай-газ кен орындарында газ өңдеу қуатын арттырудың маңызды екенін атап өтті. Создание газоперерабатывающих мощностей на действующих. Бұл тұрғыда Қашағандағы газ өңдеу зауыты құрылысының дер кезінде басталғаны маңызды оқиға болды. Үкімет Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорымен бірлесіп, жаңа газ өндіру жобалары үшін жер қойнауын пайдаланушылардан газ сатып алатын бағаның ынталандыру формуласын жасады. Сондықтан сіздерді тауарлық газ өндірісін ұлғайту бойынша жобаларды іске асыруға атсалысуға шақырам. Қасым Жомарт Тоқаев мұнай-газ жобаларында қазақстандық үлеске басымдық беру қажет екеніне назар аударды. Мемлекет басшысы даулы мәселелерді шешу үшін шетелдік платформалармен қатар Астана халықаралық қаржы орталығының арбитражды сотында пайдалануға болатынын айтты. Сондай-ақ бірлесіп жұмыс істеуді жалғастыра беруге және еліміздегі инвестициялық ахуалды жақсартуға мүдделі екенін жеткізді. Елбасы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбекті қабылдады. Кездесуде партияның сайлауалды бағдарламасының жүзеге асуы мен әкімдерді сайлау қорытындысы талқыланды. Нұрсұлтан Назарбаев қарашада партияның саяси кеңесінің кеңейтілген отырысы болатынын хабарлап, сол жиында белсенді жұмыс атқарған партия мүшелеріне баса назар аударуды ұсынды. Халықпен қарым-қатынасты одан әрі арттырып, сайлауалды бағдарламаның уақытылы орындалуын қадағалауды тапсырды. Елдің ойларын тыңдап, әр жерлерде соларды жеткізіп, атқарушы органдардың орындауын бақылау партияның беделін ары қарай көтере береді. Солған жұмыс істейік. Қазір 103 мыңнан астам халық партияға сұрақтарымен жүгініп келді. Біздің депутаттарымыз, партияның мүшелері, мемлекеттік органдардың басшылары 20 мыңнан астам қабылдауларды өткізді. Бізде өңірде қазірдің өзінде 4,5 мыңнан астам үлкен сұрақтар, халықты толғандыратын сұрақтар бақылауда біз ұстап отырмыз, шешіп жатырмыз.
Сонда яқы елбасы Самұрық қазына акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Алмас Адам Сатқалиевті қабылдады. Нұрсұлтан Назарбаевқа компанияның өндірістік және қаржылық есебі баяндалды. Алмас Адам Сатқалиевтің мәліметінше, соңғы 7 айда уран, электроэнергия өндіру және жүк тасымалы көрсеткіштер артқан. Кездесу соңында елбасы нақты тапсырмалар берді. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасы президентінің таңдамалы еңбектері кітабы таныстырылды. Мемлекет басшысының мақала сұхбаттары халыққа жолдауларының мәтіні жинақталған шараға құқық қорғау саласының сарапшылары қазақстандық және шетелдік ғалымдар онлайн форматта қатысты. Саяси жүйенің күшті президент ықпалды парламент есеп беретін үкімет формуласына негізделген және сол тұжырымның 1995 жылғы 30 тамызда қабылданған конституциямен үйлесімі туралы айтылды. Кітап бизнес жоба емес, сатуға да арналмаған ол ғылыми институттар мен білім беру мекемелерінің кітапханаларына беріледі. Қазақстан және Швейцария парламентшілері өзара ынтымақтастықты нығайтуға ниетті. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин Швейцария парламент ұлттық кеңесінің спикерімен кездесіп, бірқатар келісім жасасты. Айта өтейік, бұл Андрес Эбидің Қазақстанға алғашқы ресми сапары. Нұрлан Нығматулин швейцариялық әріптесіне ел президентінің бастамаларын қолдау үшін қабылданған заңдар туралы айтты. Өз кезегінде Андрес Эби Қазақстанның даму қарқынын жоғары бағалап, демократияны дамытуда үлкен жетістіктерге жеткенін атап өтті. Хабарымыз жалғастырамыз. Әлем бойынша коронавирус инфекциясын жұқтырған 251644 жағдай тіркелді. Ал елімізде бір тәулікте 63358 адамнан вирус анықталған. Алматы қаласында 1605, Қарағанды облысында 821, Нұрсұлтан қаласында 601 тұрғын вирус жұқтырды. Ақтөбе облысында 420, Алматы облысында 376, Павлодар облысында 338 адамнан індет анықталды. Атырау облысында 116, Қостанай облысында вирус жұқтырудың 265 дерегі тіркелді. Ақмола облысында 263, Шымкент қаласында 260, Шығыс Қазақстан облысында вирус жұқтырудың 211 жағдайы анықталды. Жамбыл облысында 1193, Маңғыстау облысында 190, Батыс Қазақстан облысында 161 адам инфекция жұқтырған, Қызылорда облысында 151, Солтүстік Қазақстан облысында 110, Түркістан облысында 77 тұрғынның індетке шалдыққаны анықталып отыр. Дәрігерлер қазақстандықтарды барлық санитарлық эпидталаптарды сақтауға шақырады. Әлемді жайлаған індет барлық салаға өз әсерін тигізіп, қиындықтар тудырғаны белгілі. Жаңа оқу жылында, яғни 1-ші қыркүйектен бастап, еліміздің барлық мектептері офлайн оқиды. Дәл қазіргі уақытта білім ошақтарының жаңа оқу жылына дайындығы қалай? Толығырақ келесі бейнематериалда. Мектептер санитарлық бас дәрігердің қаулысына сай жұмыс істейді. Білім беру мекемелерін күн сайын дезинфекциялап, желдету және кварцтау міндетті. Кіреберісте оқушылардың дене қызуын өлшейтін турникеттер орнатылған. Тұмау белгілері бар балалар мектепке кірмейді, үйіне кері қайтады. На сегодняшний день қазіргі таңда бізде 53 кварц шамы бар. Оның 30 санитарлық, 23 жылжымалы. 140 литр дезинфекциялаушы мен 8 кремше бар. Оқушылар мен мұғалімдерге арналған бір реттік 100 бетперде сатып алынған. Жуынатын бөлмелер сұйық сабын таратқыштармен және қол кептіргіштермен жабдықталған. Бізде сонымен қатар қолданылған маскалар үшін 10 педальды орны бар. Сонымен қатар мектепте балаларды мекемеге кезен-кезенмен енгізу қарастырылған. Аралық 10-15 минут. Әр сыныпқа оқу бөлмесі бөлінген. Кесте өзгерістерді ескере отырып әзірленген. Үлкен үзіліс пен жұмыс күнінің соңында бөлме кварц істеледі. Мектеп медициналық құралдармен және балаларға шұғыл көмек көрсету үшін дәрі-дәрмектермен толық жабдықталған. Егер баладан ауру белгілері анықталса, изоляцияға жатқызылады. Егер температурасы көтерілсе, жедел жәрдеммен ата-анасын шұғыл түрде шақыртамыз. Салтанат Сәрсенбайқызы, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Өңірде өңделмеген алтын өндірісінің көлемі төмен деген 7 айда өнім көлемі небәрі 16,8 тоннаны құрап отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда едәуір аз дейді сала мамандар. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев арнайы өткен жиында тиісті сала мамандары мен өндіріс көлемін құлдыратуға жол берген аудан басшыларының жұмысын сынға алды. Жарты жылдың қорытындысы бойынша өңір экономикасының бірқатар саласында оң динамика байқалады. Мәселен, өнеркәсіп өндірісі 604 миллиард теңгеге жеткен. Бұдан бөлек азық-түлік, машина жасау, химия өнеркәсібі салаларында біршама өсім бар. Кемшілік те жоқ емес. Оған металлургия саласындағы құлдырау дәлел.
Металлургия в связи со спадом объема выпуска. Металлургия саласында өңделмеген алтын өндірісінің көлемі 6,9%-ға төмендеп 16,18 тонна құрады. Бұл Қазақ Алтын Технология алтында Көкшетау RG Gold серіктестіктерінің қызметімен байланысты. Нақты көлем индексінің төмендеуіне облыстың 10 өңірінде жол берілген. Атап айтсам, бұл Қорғалжын, Жақсы, Зеренді, Біржансал, Сандықтау, Шортанды, Бурабай, Атбасар, Ақкөл және Жарқайың аудандары. Ең соңғы орында Жарғайын ауданы. Алтынның аудандағы биылғы өндірісі 82%-ке жеткен. Өңір басшысы аудан әкімінің жұмысын сынға алып, бірқатар тапсырма жүктеді. 19-му году. Вот наш район Жаркаинский. 69% к уровню было у нас 19-го года. В этом году 82%. То есть устойчивый спад идет. Если мы примерно понимаем, что у нас происходит в Бурабайском, Зериндинском, там все из-за золота. Золото, скажем так, поменять на что-то очень сложно. Айталық, карантиндік шектеулерге қарамастан өткен жылы Ақмола облысы үшін жемісті болды. Ағыралаймақ бір сала көрсеткіштері бойынша көш бастады. Дегенмен осы жылғы ахуал мүлде басқа. Былтырғы жарты жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда көптеген өзгерістер орын алған. Инвестиция көлем бойынша өткен жылы біз бірінші орында болсақ, осы жылы 6-шы орындамыз. Құрылыс саласы бойынша былтыр 12-шы орын дедік. Бұл 16-шы орынға жайғасыппыз. Тұтыну бағаларының индексі бойынша осы жылы 5-шы орындамыз, ал өткен жылы 2-шы орын дедік. Сондықтан бұл ойланатын дүние. Бұл облыс бойынша 13 мыңнан астам оқушы мектеп табалдырығын аттамақ. 572 білім ошағы дәстүрлі форматта оқу жылын бастайды. Аймақта әлеуметтік аз қамтылған және көпбалалы оқушыларға ерекше көңіл бөлінген. Бүгінде бұл санаттағы балғындар саны 16 мыңды құрап отыр. Ежегодная акция «Дорога в школу». Бүгінде мектепке жол республикалық акциясының шеңберінде облыс бойынша мектеп формаларын және мектеп керек жарақтарын сатып алуға материалдық көмек көрсету жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі таңда әлеуметтік осал отбасыдан шыққан 12951 оқушыға 248,4 миллион теңге көлемінде, оның ішінде бірінші сыныпқа баратын 1046 оқушыға 24,6 миллион теңгеге материалдық көмек көрсетілді. Сондай-ақ, осы жылы білім күні мен тұспа-тұс халық санағы да басталмақ. Былтыр карантинге байланысты шегерілген санақ 30-шы қазанға дейін жалғасады. Жиында осы бағыттағы жұмыстар тағы бір мәрте пысықталды. Айталық, Ақмола облысында санақта сауалнама жүргізуге 1000-нан астам адам қатысады деп көзделіп отыр. Абзал Заматұлы, Василий Бережников, Алмасадова Қазов, Көкше ақпарат. Нұр Отан партиясының облыстық филиалының төрағасы Ермек Маржықпаев жеке мәселелермен шағымданған азаматтарды қабылдады. Толығырақ тілші тарқатсын. Гүлжихан Хамзина Аршала ауданына қарасты Бабатай станциясының тұрғыны. Облыс әкімімен онлайн байланысқа шығып, газ тартылмай қалған 7 тұрғын үйдің мәселесін шешіп беруді өтінді. Біздің үйлеріміз жаңа ауданның бас жағында орналасқан. Жоба бойынша тұрғын жайларымыз газдандыруға кірмей қалған. Жоба басталғанда үйлеріміз салынбаса да, жер телімінде үй салатыны анық жазылған еді. Аршалдағы Арнасай мен Бабатай ауылдарына 287 миллион теңгеге газ тартылған. Алайда өтініш білдіріп отырған тұрғындардың үйлері ол кезде салынбағандықтан жобаға енбей қалғаны белгілі болды. Десе де әкім көмекке жүгінгендерді жауапсыз қалдырмады. Аудан әкіміне жобаға түзету енгізуді тапсырды. Поэтому эти вопросы будут возникать. Бұл сұраққа ерекше көңіл бөліп, жеке сіздер үшін түзету енгізсін деп аудан әкіміне пәрмен бердім. Әйтпесе мұндай ірі жобаны өзгерту оңай шешілетін жұмыс емес екенін біліңіз. Көршісімен жердауын шеше алмай жүрген Көкшетау қаласының тұрғыны Ерлік Істімбеков бұған дейін мен бармаған мемлекеттік орган қалмады деп ашынды. Екінші топтағы мүгедек жан соттың шешімімен келіспейді. 3 метр жеріне заңсыз үй салып алған азаматқа шара қолдануды сұрады. Аким городу вам позвонит и пригласит вас. Қала әкіміне сіздің шаруаңызды жеке бақылауына алып, көмектесуді тапсырамын. Мерекеден кейін сізді шақырып, құқықтық қолдау көрсетеді. Осы жерде немесе қала әкімдігіне сізді жеке қабылдайтын болады. Қабылдаудан соң өңір басшысы партияның саяси бюро кеңесін өткізді. Көпбалалы отбасыларға берілетін пәтер құрылысының қалай жүргізіліп жатқаны жайлы шенділерден есеп алды. Облыстық құрылыс басқармасының жетекшісі дәл осы санаттағы азаматтарға берілетін 5 тұрғын үйдің уақытында аяқталмау қаупі бар екенін жасырмады. Ақкөл, Шортанды аудандар мен Көкшетау қаласында 12 мың шаршы метрге салынып жатқан 5 үйдің құрылысы жоспардан кешігіп жатыр. Ондағы 176 пәтердің 51-і көпбалалы отбасыларға арналған еді. Жауапсыз мердігерлердің бітпейтін сылтауларынан партияның баспана мен қамту бағытындағы жоспары кешігіп жатыр. Облыс әкімі қарашада өтетін бюро кеңесіне дейін бұл шикіліктерді жоюды тапсырды. Айсәуле Сезіле, Василий Вережников, Берік Манап, Көкше ақпарат.
Ақмыл облысында газ тапшылығы орын алып, оның бағасының өсу ықтимал, бұл немен байланысты толығырақ тілші бейне материалында. Тасымалдаудың жаңа жоспарына сәйкес еліміздің бес аймағы солтүстік аймақ тобына тіркелген. Оған Ақмола, Қарағанды, Қостанай, солтүстік Қазақстан облыстары мен Нұр-Сұлтан қаласы кіреді. Егер биыл тамыз айында бес өңірге 30600 тонна газ көзделсе, қыркүйек айындағы егін жинау науқаны кезінде жеткізу көлемі 5400 тоннаға қысқарады. Солтүстік өңірлер астықты аймақ, тамыз қыркүйек айларында егін жинайды. Астықты кептіру керек. Әдетте диқандар дәнді дақылдарды дизель отын арқылы кептіреді. Бүгінде ол 196 теңге тұрады. Модификация жасағаннан кейін олар газға көшті. Әдеттегідей бізге газ көлемін қосты. Бұрын 5 облысқа 30670 тонна газ бөлінетін, реттелетін бағаға қатысты жеткізу жоспары бойынша 13,5 мың тонна. Электронды сауда алаңы арқылы 16648 тонна газ бөлінді. Күзден бастап бұл көлем қысқарады. Қазіргі уақытта Ақмола облысында газ бағасы 63 теңге. Көкшетау Трансгаз кәсіпорнының мәліметіне сүйенсек, кейбір аудандарда бағалар көтеріле бастаған. Көкшетауда тариф әлі де бір қалыпты. Ну, представьте, нас 35 ГСО. Елестетіп көріңізші, бізде 35 газ желісі ұйымы бар, барлығының бағасы бірдей. Базалық баға шартты түрде айтқанда 60 теңге. Біз тек қана газ бағасын 10%-ке ғана өсіре аламыз. Бұл дегеніміз 66 теңге. Барлық 35 компания 1 тонна газ үшін 66 мың теңге ұсынды. Электрондық жүйенің биржасындағы сигналы алға жылжитын ғана жеңеді. Ішкі нарыққа сұйытылған газ тасымалдау жоспарын қалыптастыру жөніндегі комиссия өзгерістер енгізді. Ақмола облысына жеткізу көлемін 17,7%-ке қысқартты. Компания директоры атап өткендей, Көкшетауда газ бағасы қазан айының соңына дейін сақталады. Тілек Қайыржан, Абылай Балтабаев, Василий Ережников, Фархат Исмағамбетов, Көкше ақпарат. Ақмыл облысында электр энергиясын арналған жасыл тариф іске қосылмақ. Бүгінде энергетика министрлігі электр энергиясының бағасын қайта қарады. Энергетика министрлігі жаңартылатын энергия көздерімен дәстүрлі генерациялау әдісімен алынған электр энергиясына тарифтерді бөлді. Бүгінде түбіртекте көрсетілген баға 3 компоненттен тұрады. Бұл шекті бағалар таратушы компаниялар мен энергиямен жабдықтаушы ұйымдардың тарифтері. Тарифы разделены на два составляющие. Тарифтер екі құрамдас бөлікке бөлінген. Біріншісі көмір мен газды пайдаланатын дәстүрлі электр станциялардың шекті тарифтері болса, екіншісі жаңартылатын көздер – жел, күн, электр станциялар. Тиісінше осы станциялдарда қолдауға арналған шығындар бүгінгі күні коэффициентпен бекітіледі. Облыс орталығында бағалар өзгеріссіз қалды. Бүгінде киловатт үшін орташа құны сағатына 18 теңге. Айта кетейік, Көкшетау энерго компаниясы күзгі қысқы кезеңге дайындық жүргізіп жатыр. Бүгінгі биылғы жасаған модернизациямыз біздің бүкіл өзіміздің баланса тұрған бүкіл активіміздің тек қана 0,2-0,3% ғана жарақтандырады. 1% бүкіл жарақтандыру үшін бізге 4 жылдай жұмыс істеуіміз керек болып тұр. Бұл кезеңде тариф тек кейбір аймақтарда өзгереді. Степногорскте ол 1 киловатт үшін сағатына 92 тиын. Орташа баға топтарға қатысты өзгереді. Жеке тұлғалар үшін баға өзгеріссіз қалады. Ал заңды тұлғалар үшін 1 теңге 39 тиын болады. Тілек Қайыржан, Александр Гауырт, Бауыржан Смағұлов, Берік Манап, Көкше ақпарат. Бір үй, бір бірлестік, бір есепшот. Атбасар ауданында мүлік иелері бірлестігі өз жұмысын бастады. Үйді басқарудың жаңа формасы бірқатар артықшылыққа ие. Жаңа заң жылдың басында күшіне енді. Құжатқа сәйкес тұрғындар өзара жиналыс өткізіп, бірлестік немесе қарапайым серіктестік құру туралы шешім қабылдайды. Бүгінгі күні Атбасар ауданы бойынша 36 өзін-өзі басқару формасы бекітілді. Оның 18-і мүлік иелері бірлестігі болса, қалғаны қарапайым серіктестік. Государственным учреждением отдел ЖКХ по городу Атбасар и Атбасарскому району. Атбасар қаласы бойынша көпқабатты тұрғын үйлердің иелері қаңтар айынан баста басқарудың жаңа формасына көшті. Бүгінгі күні тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі Атбасар ауданы мен қаласы бойынша 130-ден астам түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Сметалық құжаттарға сәйкес 3 қабатты үйлерге ағымдық жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Нақтырақ айтсақ, меншік иелерінің бірлестігі заңды тұлға ретінде коммерциялық емес ұйым болып табылады. Ол тұрғындардың өз ішінен құрылады. 3 жыл мерзімге көппәтерлі тұрғын үй кеңесі және ревизиялық комиссия сайланады. Сондай ақ 1 жыл мерзімге бірлестік төрағасы белгіленеді. Тұрғындар өздері жиналыс өткізіп төрағасын сайлайды. Были запланированы средства на ремонт фасада в прошлом году. Біз ақпан айынан баста бірлестікті құрып тіркедік. Тамыз айына дейін тұрғын үйге ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізілді. Жұмыстар жүйелі түрде жүріп жатыр. Алда жоспарымыз көп. Енді көшені абаттандыруға кірісеміз. Мұндай басқару формасы өте ыңғайлы.
Жаңа заң бойынша алдымен ағымдағы жөндеуге жұмсалатын ай сайынғы төлемдер методикаға сәйкес есептелет. Ал күрделі жөндеу мәселесі тұрғындар мен жиналыста көтерілет. Негізі жұмсалатын қаражат көлемі 1 шаршы метр үшін 13 теңге. Алайда басқарудың жаңа формасына сәйкес тұрғындар одан көбірек қаржы бөле алады. Гүлмира Аманбаева, Михаил Коротин, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Зеренді ауданындағы тілсіз жауды ауыздықтауға 150-ден астам адам қатысты. Оқыс оқиға 25 тамыз күні орын алған. Өртті сөндіруге құтқарушылармен қатар тікұшақ күші де жұмылдырылды. Орман өртінің жалпы аумағы 7 гектарды құрады. Екінші күн ақмолалық құтқарушылар өртті сөндіру жұмыстарымен айналысуда. Алдын ала мәліметтер бойынша өрттің шығу себебі қасақана өрт қою. Оқиға орнында Зеренді аудандық полиция бөлімінің жедел тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Еске сала кетейік, Ақмола облысында ауа температурасының жоғары болуына байланысты өрт қауіптілігінің жоғары сенаты сақталып отыр. Происходило горение леса на территории. Тілсіз жау Грибновская орман алқабы аумағында орын алды. Өртті сөндіруге 21 техника, 1 тікұшақ, жеке құрамнан 142 адам жұмылдырылды. Өрттің күрделілігі қатты жел мен өрттің ағаштардың басына таралуы болды. Жедел іс-қимылдың арқасында өрт сағат 18:50-де ауыздықталды. Тәуелсіздіктің 30 жылында аймақтың мал шаруашылығын дамыту ісі қолға алынған. Ауданда асыл тұқымды мал басының саны артып, ауыл шаруашылығы өнімінің үлесі артып келеді. Бұланды ауданы бұрынғы ата кәсіп мал шаруашылығын қайта жандандыруда. Бүгінгі таңда ауылды малмен айналысатын 1417 жеке кәсіпкер, 141 фермерлік шаруашылық бар. 2018 жылы 20424 ірі қара мал болған. Ал биылғы жылы 21729 қара мал. Салыстыра келетін болсақ, соңғы 5 жыл салы 1300 қара мал өсімі көбіректеу. Жылқы басы даже алдағы жылдармен есептегенде 3700 жылқыда өсімі мол. Қойға келетін болса 5000 қой. Алдағы 5 жылдыққа, өткен 5 жылдыққа есептегенде 5000 қойға саны көп. Бүгінгі күні 21836 қой бар аудан бойынша. Мал шаруашылығын ілгерілетуде Журавлевка бір серіктестігі табысты жұмыс атқарып келеді. Бір ғана серіктестік 9000 гектардан асқан мал қапта дәнді дақыл өсіреді. Сәйкесінше шаруашылыққа ірі қара мал мен жылқы тәрізді түрлік түрлерін дамытуға мүмкіндік бар. Бұрын өзі жалғыз Новобратский сапқозында ғана туаларда мал болатында. Соңғы осы тәуелсіздік келгеннен бері біздің бүгінгі күні міне айта кететін болса Новобратский, Нанар, Даниловка, Журавлевка сапқоздары, плем хозяйства, Даниловка ИК, Шахатов и Капитал. Осы 5-6 хозяйства племенной статус бар. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында колхоз кеңшардан қалған азынаулық мал басы саланың әлдеқайда әлсіреуін алып келді. Алайда аудан сонау 2000 жылдардан бері кәсіпкерлерге барынша қолдау көрсетілген. Соның арқасында сүт пен ет өндірісі ұлғайып келеді. Жансұл Женқұл, Павел Соловьев, Алмас Сәдуақасов, Көкше ақпарат. Жас құтқарушы дәл осындай атаумен Астрахан аудандағы жалпы білім беретін мектептер арасында байқау өтті. Бұл сайыс ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Байқаудың негізгі мақсаты құтқарушы және өрт сөндіруші мамандығын дәріптеу, сондай ақ балғындарды тілсіз жаудан қорғану тәсілдерімен хабардар ету. Байқауға 3 топ қатысты. Олардың әрқайсысының құрамында 5 адамнан болды. Оқушылар өздерінің шеберліктері мен ептіліктерін көрсете білді. Өйткені мамандар оларға дәл осы қасиеттер нағыз құтқарушыға тән екенін түсіндіріп өтті. Міне, касканы алып кидіңдер, ағытпасын тақтыңыздар. Осыдан кейін уақыт тоқтатылады. Жылдамдату керек. Байқау үш кезеңнен тұрды. Әуелі қатысушылар өрт сөндірушінің жауынгерлік киімдерін жылдам кию қабілетімен жарысса, екінші кезеңде құтқару жібін бекіту арқылы бақ сынасты. Құтқарушылар бүгін нөмірі 19-шы өрт сөндіру бөлімі аумағында өзінің бақтарын сынап жатыр. Бұл сайыс ең әуелі Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығымен сол елге қорған болатын азаматтарды тәрбиелеу, оларды құтқарушы және өрт сөндіруші мамандығына баулу мақсатында өткізіліп отыр. Мектеп оқушылары өздерінің қарым-қабілеттерін көрсете білді.
Сайыстың қортынсы бойынша жалпы командалық бірінші орында Астрахан қаулының нөмірі бірінші мектебі еншіледі. Ал күмішшілдені Астрахан қаулының нөмірі екінші мектебі еленсе, үшінші орында Первомай қаулының мектебінің оқушылары қанаға тұтты. Сондай-ақ барлық қатысушыларға грамоталар мен бағалы сыйлықтар табыс етілді. Айта кетейік, бұл сайысты өткізу жыл сайынғы дәстүрге айналмақ. Тілек Қайыржан, Светлана Потапчук, Әнуар Нағметжан, Көкше ақпарат. Жаңа оқу жылы қарсаңында дәстүрлі түрде мектепке жол қайырымдылығы акциясы жалғасуда. Облыстық полиция департаментінің қызметкерлері 71 оқушыға 2 миллион 561 мың теңгеге мектепке қажетті кеңсе тауарлары мен киім кешектерін алып берді. Бүгінгі күні аймақта мектепке жол акциясы аясында әлеуметтік осал отбасылардан шыққан 12951 оқушыға мектеп формасы мен кеңсе жабдықтары сатып алынды. Сондай-ақ бірінші сыныпқа баратын 1046 оқушы құрал жабдықтармен қамтылды. Қайырымдылық шарасы барысында қалалық полиция басқармасы да белсенділік танытты. 13 оқушыны мектепке дайындап, көзгі сыртқы киіммен қамтамасыз етті. Біз көкшетаулық полиция басқармасы осы бірінші қыркүйекке байланысты мектепке жол акция байланысты оқушыларды киіндіріп, 13 бала оқушыларды киіндіріп атын, мектепке керекті жарақтыларды, және де киім кешеклерді осы әкешілерінің рұқсаттарымен осы не керек осы бірінші қыркүйекке байланысты соны киіндіріп атырмыз. Александра Путникова номер 14-ші застанционның орта мектебінің 6-шы сынып оқушысы. Енді оның мектеп сөмкесі барлық құралдармен толықты. Бұл күні осындай қуаныш сыйлаған сақшыларға ата-анасы алғысын білдірді. Мне помогли вот. Екі баламды мектепке дайындауға көмектесіп жатыр 5-6 сыныптың оқушылары. Шанхайдың мектебінде оқиды. Алғыс білдіреміз. Мектеп формасын спорттық киім-кешектер мен аяқ киімдер алып берді. Енді мектепке дайынбыз. Айта кетейік, өңірде көпбалалы және аз қамтылған отбасылардан шыққан 16 мыңнан астам оқушы бар. Олардың 1123-і бірінші сынып оқушылары. Акция аяқталуға санаулы күндер қалды. Сондықтан да тағы бір мәрте естеріңізге сала кетейік, ата-аналар менің атамекенім порталында көмек алуға өтінім қалдыра алады. Бұл платформа көмекке мұқтаж адамдар мен қайырымдылық жасаушылар арасында тікелей байланыс орнатады. Гүлмира Аманбаева, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Ақмылалық пауэрлифтер Давид Дегтярев паралимпиада ойындарында алтыннан алқа тақты. Токио төріндегі дүбірлі додада жерлесіміз 54 келі салмақтасынға түскен, осылайша атбасарлық атлет Қазақстан қоржына алғашқы алтын медальді салды. Токио төрінде тұңғыш рет қазақтың көк туы көкке көтеріліп, әнұраны шырқалды. Жас олимпиада чемпионы Атбасар ауданының тумасы, бұған дейін өз салмағында әлем кубогын иеленіп, Азия ойындарында сан мәрте топ жарған. Ал осы алғашқы олимпиадасында Давид Дегтярев 174 келі зілтемірді еңсеріп, жеңіс тұғырына көтерілді. Ақмола облысы оның ішінде атбасарлық ағайындар ерекше қуанып жатыр. Кеше күні ғана осы паралимпиада ойынға өзім шығарып салған едім. Я айналайын орын алып келіп, қазақстандықтарды бір қуант деп, сол міне бүгін жақсы бір хабар естіп отырмыз. Әрине бұл негізгі бүкіл қазақстандықтардың мәртебесі ғой, дегенмен де бірақ оның ішінде атбасарлық болғандықтан біз атбасарлықта өте үлкен қуаныш үстіндеміз. Біз Давид Дегтяревті әрқашанда демеп, әрқашанда көмек жасап тұрамыз. Бұл әлі алатын шыңдар әлі алда. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осында. Эфирде жақсы жаңалықтармен жолыққанша аман сау болыңыздар.